Сәлем. Елордада садақ атудан халықаралық турнир басталды. Гран Прикс Нұрсұлтан. Мұндай дәрежеде Қазақстанда садақ атудан турнир бірінші рет ұйымдастырылып жатыр. Жалпы садақ ату спорты елімізде қаншалықты дамыған, шара қалай өтті? Бірге көрейік. Кажется, что не попадет, а на самом деле вы сами прицел регулируете. Еще раз, да? Третья зачетная стрела. Поставили. До подбородочка. Готово. Отпускаем. Супер! Класс! Довольно за бурнат курн за ян жан. Уйзим зна казах тим садагна. Бричи дат бод. Садага то ян да казах со уйзим с кишига футбола жанкюр болганда его санда садага то да жанкюр болга болам. Мен жалпы Казахстан спортун жанкюрумун. Алматы келмеді ма? А? Не үшін садақ ату? Мен жай. Бірінші мен әкем үшін бардым. Сосын маған ұнады, мен өзім үшін. Бұл спорт түрлері біздің өнерімізде, біздің мемлекетімізде қазіргі таңда үлкен қарқынды дамып келе жатқан спорттың түрі. Қазақстанның жалпы осы садақ атудан әлемдік дәрежеде деңгейі қалай? Қазақстан жаман. Нұрсұлтан қаласындағындай желі жоқ. Жерлерге барады. Сол жерлерде барлық жағдайлар жасалған, сол жерлерде де. Желге қатысты есептейтін болса, Қызылордада бұл спорт мүлдем болмайтын сияқты. Қызылордада енді айттым ғой, жабық ғимарат керек бұндай. Ну, өтір. Ешкім білмейді, ну, почти. Ол не дамыған. Монголиядан келдіңіз ба? Жоқ, жоқ. Қай жақтан келдіңіздер? Өзбекстаннан. Өзбекстаннан. Қанша адам спортшы алып келдіңіз? 6 спортшы, 5 мальчик, 1 девчонка. Білмеймін, көзің 100% көріп тұрса егерде. Тура тигізу аса қиын емес сияқты болып көрінеді. Ол да дайындық талап етеді ғой. Көзім зрені минус 2. Минус 2 болса қалай ата? Ну, уже желтый вид. Болжап па? Сарық көрінсе атып ұрасыз. Сондай ғой? Менде солай ғой? Көрмеймін мен оны. Өзім минус неше? 3 жарым ба, сонда көрмеймін мен оны. Қай жерден келдіңіз? Қырғызстаннан. Қырғызстан. Мен түсініп тұрсыз ғой, а? Ой, түсініп отырмын. Аха. Орысша қоспай жауап берейікші бір-бірімізге сұрақ жоқ. Аха. Қарашы, Заир, бізде Орталық Азия мемлекеттерін айтады негізі. Көшпенділер кезінде атқа отырып садақ атқан деген секілді бізде тарихта жазылған ғой енді. Бірақ садақ атудан біз әлемдік деңгейде әлі ондай қатты дамымағанбыз да. Не себепті? Қазір. Қазір ғой, қазіргі уақытта. Әмі бұл бізде ilgeri atıp жүрген бойдон көчмөн убакыттан бери калып кеткен да ортодочу бир убакыттачы. СССР таркаган убакта Казакстанда, Өзбекстанда баарында көп кала берген садак атуу. Кыргызстанда садак атуу жоюлуп кеткен да. Жеуге бола ма? Ну пока болмайды. А, бұл. Бұл не бұл? Труба. Бұл көреді осы көз жетпейтін адамдар бар ғой. Бұл бәрін көз жетпейді. Точно қай жерге тию керек екенін көреді осы жерде. Саламатсыз. Тиді ма? Попали? Да. Можешь посмотреть? Да, но у меня... Көруге ол? Да. Тут, оказывается, есть олимпиада. Мунда олимпиада жүлдегері бар екен. Барлығы сізді көрсетіп жатыр. Да? Не заметила. Сколько раз в неделю? Аптасына қанша рет жаттығасыз? Два раза в день. Күніне 2 рет. Әрқайсысы 3-4 сағаттан. Бізде көбісі не істейді? Жаттығады, бірақ ерінеді. Көбісі ерінеді. А корейцтер ондай не да уже. Қалайсың ғой? Характер уже кішкентай бірінен характер үйретіп тастаған ғой. Істейсің ба, до конца істей дегендей. Сондай ғой, бізде қазақтар ғой, еріншек сондай ғой.
Өзің еріншексің? Е, өзім еріншекім. Арасында атын емей қалады да, бірақ ұстайым ат. Не үшін келдім ат дегендей ғой. Осы Нұрсұлтандікісіз ғой, иә? Қай жерде жаттығасыздар? Қордай. Қордайға барасыздар ма? Яссы. Сонда осы садағатымен айналысу үшін күнде қанша сағат жүресіздер сонда? Бір жарым сағат. Мә, садағатымен айналысу үшін бір жарым сағат. Мә, сау. Бірақ мен ұқтап алам. Жолда ма? Хобби ретінде айналысып жүрсің ба бұл спортқа, әлде әрі қарай профессионал түрде? Профессионалға барып бастап отырдым. Жас келді дегендей, уақыт өтті, қатысу керек дегендей ой болды да. Жасың нешеде? 15-ке толды. 15-те? Иә.